Өңірде халық аралық нашақорлыққа қарсы күрес күніне орай өткен айлық қорытынланды. Осыған орай қаланың шығармашылық ұжымдарының қатысуымен концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Онда спорт мектебінің тәрбиеленушілері каратеден шеберлік сағатын өткізіп, тәртіп сақшылары иттерді үйрету тәсілдерін көрсетті. Бүгін біз полиция департаменті халық аралық нашақорлыққа қарсы күрес күніне байланысты концерт ұйымдастырып отыр. Бұл осы уақытта нашақорлыққа қарсы мешіттің ішінде өткізілген ақырғы шарамыз. Негізі осы айтылған уақытта 38 профилактикалық шара өткізілді. Осы шараларға белсенді қатысқан жастарға өзіміздің алғысымызды білдіреміз. Қоғам қайраткерлері, еріктілер мен блогерлер, барлығы 10 адам алғыс хатпен марапатталды. Жалпы бір айдың ішінде көптеген іс-шаралар өткізілді. Олар ашық есік күні, кинокөрсетілімдер мен кинологиялық орталыққа экскурсиялар. Сондай-ақ жуырда аталған датаға орай автошеру ұйымдастырылды. Петропавл көшелері мен тақырыпта жалаулар тағылған 15 автокөлік жүріп өтті. Біз жастар осы өзіміздің наразылығымызды білдіру мақсатында бүгінгі іс-шараны өткізіп жатырмыз. Бүгінгі іс-шараға қала жастары, еріктілер қатысып жатыр. Сонымен қатар полицейлер кибер еріктілермен кездесу өткізді. Жиында есірткіге қарсы күрес туралы айтылды. Қазіргі уақытта ғаламторды торуылдаған қолар нашаны қашықтықтан сатуға әрекет етеді. Әуелі жастарды оңай ақша табасың деп алдайды екен. Тәртіп сақшылары бұндай қауіпті сайттарды бұғаттау мақсатында биыл Ішкі істер министрлігіне 98 сілтеме жолдаған. Оның 76-сы тиісті тексеруден өткізіліп, нәтижесінде бұғатталды. Сілтемелердің 5-і облыс тұрғындарынан келіп түскен. Самал Жүнісова облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.